Эволюция дәл қазір жүріп жатыр ма? Біз көбіне эволюция бұл миллиондаған жыл бұрын болған процесс деп ойлаймыз. Бірақ шын мәнінде эволюция дәл қазір де жалғасып жатыр. Мысалы, медицинаға байланысты адам ағзасы өзгеріп келеді. Антибиотиктерді тым көп қолданғандықтан бактериялар оларға төзімді болуды үйренді. Бұл тірі эволюцияның анық айғағы. Тіпті Лондон сияқты қалаларда масалардың жаңа популяциясы пайда болған. Олар метроларда өмір сүруге бейімделіп, дала масаларынан генетикалық тұрғыда ерекшеленеді. Ал Африкадағы кейбір пілдер браконьерлерден аман қалу үшін азу тістері кішірейген, немесе мүлде жоқ болып туыла бастады. Бұл табиғи сұрыпталудың нәтижесі. Сонымен қатар қалалардағы құстар шуы көп ортаға бейімделіп, дауыстарын қаттырақ жиірек шығарады. Бұл да эволюциялық бейімделудің мысалы. Сондықтан эволюция бұл өткеннің тарихы ғана емес. Ол бізбен бірге қазір де жүріп жатқан өмірдің қозғалысы.